Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Батыс қазақстандықтар таза Қазақстан акциясына ат салысты. Орал қаласының өзі және облыстың барлық аудандарының халқы жұмыла еңбек етіп, барлық су қоймалардың жағалауын қоқыстан тазалауға кірісті. Ақжайық ауданында жайықтан заңсыз бекіре аулаған 12 тұлға сотталды. Азаматтар өзеннен заңсыз түрде 20 келіден астам 25 дана қызыл балықты аулапты. Батыс Қазақстан облысында 3 көлік жүргізушісі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ал көлікті мас күйінде басқарған 48 адам полицияның қолына түсті. Батыс қазақстандықтар таза Қазақстан акциясына ат салысты. Орал қаласының өзі және облыстың барлық аудандарының халқы жұмыла еңбек етіп, барлық су қоймаларының жағалауын қоқыстан тазалауға кірісті. Таза Қазақстан акциясына Орынбор қаласынан келген қонақтар да ат салысты. Акцияның бірінші аптасына батыстықтардың белсенділігі өте жоғары болды. Таза Қазақстан акциясына Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Есқалиев өзі бастап шықты. Жайық өзенінің жағасында тазалық жұмыстарын жүргізгендердің қатарында Орынбор қаласынан келген экспедиция мүшелері де бар. Батыс Қазақстан облысының барлық су қоймалары мен өзен көлдерінің жағалауларын тазалау жоспарланып отыр. Акцияның алғашқы күні Батыс Қазақстан облысы бойынша 19 мың адам атсалысып, су жағалауларын қоқыстан тазартты. Маңыздылығы өте жоғары, өздеріңіз түсініп отырсыз. Егер экологиямыз нашар болса, онда біздің болашақ ұрпақтарымызға, өздерімізге де денсаулықтарымызға зиян келтіретін күмәнсіз. Сондықтан бүгін бізде қала бойынша 15 учаскесінде кем дегенде 3000-дай адам қатысуда. Таза Қазақстан акциясына 114 бірлік арнайы техника жұмылдырылған және барлық кәсіпкерлік нысандары, базарлар атсалысып отыр. Әр мекемеден жиналған белсенділер жайық, теркөл, шаған өзендерінің жағалауларын қоқыстан тазартты. Жайық жағалауын тазалау жұмыстарына ірі кәсіпкерлік нысандары тартылып отыр. Акцияның мақсаты адамдарды табиғатты құрметтеуге шақыру, қоршаған ортаның тазалығына атсалысуға үндеу. Акцияның ашылу салтанатында да осы тектес үндеулер мен насихаттар айтылды. Олар айтатынды, Орал қаласы біз үшін Рио де Жанейро деп айтатынды, бұның келгенде. Ал енді қазір олар дейтін дамыды, көркейді. Сонда бір делегациямен барғанымызда бұрынғы әкім Алтайдың айтқаны бар. Аға, біздің ауамыз таза ғой деп. Табиғатты қорғау әр адамның міндеті, бірақ оны түсінетіндер аз. Оны жағалауда үйілген қоқысқа қарап түсінуге болады. Бұл жиналған қоқыстар қоқыс өңдеу зауытында сұрыпталып, кері өңдеуге жіберіледі деп жоспарланып отыр. Таза Қазақстан акциясы бір айға жуық уақыт өтетін болады. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Кунаш, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Ақжайық ауданында жайықтан заңсыз бекіре аулаған 12 тұлға сотталды. Азаматтар өзеннен заңсыз түрде 20 келіден астам 25 дана қызыл балықты аулапты. Сотталғандар Ақжайық ауданына қарасты Алмалы, Ақбұлақ, Жанама, Қауылтөбе мен Шабдаржап ауылының тұрғындары екендігі анықталып отыр. Заңды аяққа басқан азаматтарға қатысты қылмыстық кодекстің 335-ші бабы 3-ші 4-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Сот бекірені заңсыз аулап, табиғатқа зиян келтірген жандарға 1 жылдан 2 жылға дейін бас бостандығынан шектеу мен шартты түрде жазаны қолданып, сотталғандарға 200 сағат көлемінде қоғамда жұмыстарды атқаруға үкім кесті. Сотталғандардан барлығы 10 миллион 900 мың теңге материалдық шығын өндіріліп алынды. Ал қылмыс әрекеттерінің құралы, яғни шана, күрек, ау және де басқа да құрал жабдықтар барлығы да жойылды. Бүгінгі күні қазақстандықтарға тегін берілуі тиіс дәрі-дәрмектер жеке дәріханаларда сатылып, немесе шетелге жіберіліп келеді. Мұндай күрделі фактіні дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету ақпараттық жүйесінде көрсетілген SMS анықтауға көмектескен көрінеді. Хабарламада дәрі-дәрмектің рецепт нөмірі мен берілген күні туралы ақпарат көрсетілген. Егер науқас дәрі-дәрмекті алмаған болса, оған жауап жіберу керек. Шынын айту керек, іс жүзінде бәрі оңай емес. Біздің тілшіміз жаппай бұзылушылықтың себептерін анықтап көрді. Қазіргі таңда елімізде дәрі-дәрмектердің тапшылығы үлкен мәселе екенін денсаулық сақтау министрлігінің өзі мойындайды. Сонымен қатар іске жауаптылар жұмыстың мұндай дәрежеде тиімсіз жүргізілгенін, енгізілген электрондық жүйенің жетілмегендігін де дейді. Бүгінгі күні көптеген науқастар телефон нөмірлерін өзгертуіне байланысты дәрі-дәрмектің алуына қатысты уақытылы хабарлама алмаған көрінеді. Это не очень большой процент от общего количества рецептов. Бұл өте үлкен пайыз емес, бұл жалпы санның жартысы, алайда әрбір осындай жағдай бойынша тергеу жүргізілуде.
жүйені ғұрлым ашып болуын қалаймыз. Сондықтан кезгелен медициналық құжаттар электронды түрде сақталуын қатан қадағылаймыз. Қазірдің өзіне еліміздің көп облыстарында біраз препараттардың жетіспеушілігі байқалады. Тегін дәрілерді сатып алу орталықтандыру жүйесіне көшілгенімен түйткіл сол қалпы. Министр Біртановтың айтуынша, препарат саласында енгізілген цифрландырудың көптеген артықшылықтары бар көрінеді. Мәселен, қаржы министрлігінің веб-сайтындағы сатып алуларының арқасында департамент ашық тендерлерді төмен бағада ұйымдастырып, 26 миллиард теңгені үнемдеуге мүмкіндік алған. Үнемделген қаражат қосымша тапшы дәрілерді сатып алуға жұмсалады. Айтпақшы, 20 қаңтардан бастап балаларға рецепт бойынша дәрі-дәрмектер тегін беріледі. Далее мы будем расширять. Бұдан әрі біз халықтың әлеуметтік осал топтар арасында тегін дәрі-дәрмек алушылардың қатарын кеңейтеміз. Болашақта алушылардың тізімі кеңейтілетін болады. Ақбота Болатқызы, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Азаттық аңсаған тұста егеулі найза қолға алып, еңкеу-еңкеу жер шалған Бахадыр бабаларымыз Исатай мен Махамбетке қала орталығынан еңселі ескерткіш орнату біраз жылдан бері қозғалып келген әмбек аян. Аталмыш ескерткіш мәселесіне қатысты облыс орталығының әр тұсынан лайықты орындар таңдалып, әкімдік қоғамдық пен ұйымдардың өкілдері де бастаманың бас қасында бола білді. Шағазын өзені көпірі маңынан орны тепкен Исатай мен Махамбет ескерткіші бүгінде министрлік тарапынан мақұлданып, қазір қос батырдың мүсіні тұғырдың үстіне қойылу сатысында. Толығырақ тілшіңмелейді. Оралға Атырау бағытынан кіреберістегі Шаған өзені көпірі маңынан орын тепкен Исатай мен Махамбет ескерткішінің тұғырымен қоса есептегендегі жалпы биіктігі 13 метрді алқымдайды. Құрылыс жұмыстары осы жылдың ақпан айында басталғанды. Негізінен көбіне көп мұндай монументалды ескерткіштер өзендердің жағалауына немесе қаланың кіреберіс қақпасына орнатылатындығын сала мамандары атап өтті. Көпшілік бұл жердің тарлығын айтуы мүмкін, бірақ ескерткіш толық біткен соң бұл аймақта баттандыруды көздеп отырмыз. Қос батырдың гөр рухы мен тұлғалық болмысына баға берер білді ескерткіштің нобайы ауадан алынған жоқ. Талапқа сай байқау жарияланып, өз өңірімізді қоспағанда Астана мен Алматы сынды қалалардың 6 сәулетшісі бақ сынасқан көрінеді. Бүгінде қоладан соғылған ескерткіштің жобасын авторлық ұжым сәулетші Серік Рустамбеков, Ринат Әбенов пен Ербол Зиябековтер әзірлеп жатыр. Ұлт-азаттық көсемдері Исатай мен Махамбеттің мүсіндерін орнату осыдан 10 жыл бұрын аймағымыздағы ұлтшылдар мен қоғам қайраткерлері арасында үлкен пікірге айналғаны белгілі, десек те араға біраз уақыт салып, қаланың кіреберісінде асқақ рухты ерлігі бейнеленген Исатай мен Махамбеттің мүсіндері бой көтеріп, қала күніне арнайы ашылмақ. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында үш көлік жүргізушісі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ал көлікті мас күйінде басқарған 48 адам полицияның қолына түсті. Сол 48 адамның үшеуіне қатысты қылмыстық іс қозғалып отыр. Себебі олар жүргізуші куәлігінсіз машина жүргізген. Батыс Қазақстан облысы бойынша 5 күн бойына жүргізілген жедел профилактикалық шарасы аясында 3000-нің үстінде құқық бұзушылық анықталып отыр. Жолдағы апаттарды азайту, жолдағы қауіпсіздікті күшейту. Қазір Батыс Қазақстан облыстық жол патрульдік полициясы осы мақсатта қызмет етіп жатыр. 5 күн бойына тынбай еңбек еткен полицейлер 3000-нан астам құқық бұзушылықты анықтап отыр. Солардың ішінде жылдамдықты асырған үшін 381 жүргізуші жауапкершілікке тартылған. Көлікті мас күйінде басқарған үшін 48 жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, оның ішінде 3 жүргізушіге қатысты қылмыстық іс қозғалып отыр. Себебі олар көлікті құжатсыз жүргізген. Осы 3 күннің ішінде 30-ға жуық жүргізуші автокөлікті мас күйінде жүргізген автокөлік анықталды. Сонымен қатар 5 жүргізуші заңсыз жағында кәсіпкерлікпен айналысып, кісі тасымалдаумен айналысып отыр. Көлікте келе жатып ұялы телефон қолданған үшін 275 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр. Ал заңсыз жолаушы тасымалмен айналысқан 9 көлік жүргізушісіне қатысты да хаттама толтырылған. 5 күн бойына жүргізілген рейд жұмыстары барысында полицейлер планшет арқылы хаттамалар толтырып отырған. Бұл полиция жұмысын жылдамдатып, уақытты үнемдеуге көмектеседі, дейді мамандар. Планшетпен жасаған ыңғайлы, оған бүкіл нелер қарастырылған, ыңғайлы бәрі. Тез толтырылады, уақыт аз кетеді бұған. Бұл жүргізушінің иін енгізген кезде бұған, бұл жүргізушінің бүкіл
данные шығады. Жол көлік оқиғаларының санын азайту, жолдағы қауіпсіздікті күшейтуге полицейлер қанша тырысқанмен, егер адамдар өздері қауіпсіздік талаптарын сақтамаса, қол жетер жетістік аз болмақ. Рейд барысында 500 жүргізуші қауіпсіздік белгісін тақпаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр. Полиция қызметкерлері қауіпсіздік талаптарын сақтауға шақырып, адамдарға жолда мұқият болуға үндейді. Жылына білесің ба, қанша адам жол көлігі апатына түсіп, сол қауіпсіздік белгісін тақпаған үшін қаза болды. Қаншасы ауыр жарақат алған. Сіздер ойламаңыздар, полиция қызметкері тұрып алып мына жерде бізге деген тиісіп атыр анаған мынаған. Бірінші кезекте біздің мақсатымыз сіздің қауіпсіздігіңізді қамтамасыз ету. Рейд жұмыстарын қорытындылаған полицейлер әр адам жол қауіпсіздігін өзі үшін сақтаса екен дегенді айтады. Жанат Көшкінбай, Меруат Жапаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Өткен аптаның демалыс күндері өңіріміздің кейбір аймақтарында жауын шашынды әрі желді ауа райы күтілген болатын. Соның салдарынан болса керек, 27 шілдеге қараған түні аймағымызда Жаңақала ауданында екі бірдей мекеменің шатыры желден жұлынып, жерге құлау фактісі тіркеліп отыр. Айталық сол ауданға қарасты Маштексай ауылындағы Мендешев атындағы жалпы білім беретін мектептің шатыры құлап, 450 шаршы метрді қайта жөндеуге жатқызылып отыр. Сонымен қатар Қызылоба ауылындағы мәдениет үйінің шатыры істен шыққан екен. Абырой болғанда адам жарақаты тіркелмеген. Бұл фактілер бойынша жарақаттаған адамдар жоқ. Қазір арнайы комиссия жұмыс жасауда. Негізі мына төтенше жағдай болып тіркелу үшін желдің жылдамдығы 18 метр секундтан жоғары болу қажет. Ал бұл күні Жаңақала ауданында тіркелген желдің жылдамдығы 15 метр секунд. Бұл оралдық ата-аналар баласын бірінші сыныпқа қабылдау туралы өтініштерін электронды нұсқада жолдай алады. Бұл үшін баланың ата-анасы мен немесе бүлдіршіннің заңды өкілдері uskul.bilimoral.gov.kz сайтына кіріп өтінішті толтырады. Бұған қоса ересектер сәбидің 5 құжатын бірге тіркеулері керек. Құжаттардың қатарында ата-ананың өтініші, бүлдіршіннің туу туралы куәлігінің көшірмесі, баланың денсаулығы туралы паспорты, 63 форма мен 3-4 форматындағы 2 фотоны жүктеу қажет. Ережеге сәйкес алғаш мектеп табалдырығын аттайтын балалар бірінші ретте тұрғылықты мекенжайы бойынша білім ошақтарына қабылданатындығы белгілі. Кейін сыныпта бос орын қалса, өзге мекенжайда оқушылар қабылданады. Электронды түрде жазылған өтініштің жауабы 5 күннің ішінде ұялы телефонның номеріне келеді. Кейін ата-ана 10 тәуліктің ішінде баланың құжаттарын мектепке тапсыруы тиіс. Сала мамандары аталмыш жаңашылдық ересектердің уақытын үнемдеуге арналғандығын айтады. Балаларды бірінші сыныпқа қабылдау бұл қағаз және электронды түрде жүзеге асатын болады. Егер ата-ана электронды түрде өтініш тапсыратын болса, 5 күн ішінде ұялы телефонына хабарлама келеді. Хабарлама келгеннен соң ата-ана мектепке құжаттардың түпнұсқасы мен құжаттарды сәйкестендіру үшін мектепке баруға жет болады. Қыстың қамын жаз ойла. Жаз маусымының соңғы айы келіп жеткен тұста қаламыздағы коммуналдық қызмет мекемесі қыс маусымына арналған жұмыстардың барысы 55% құрап отырғандығын мәлімдейді. Яғни қала бойынша 606 тұрғын үй орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылуға толық әзір көрінеді. Аталған үйлердің 606% немесе 606 үй немесе 51% жылу маусымына дайын. Жылыту маусымына дайындық жұмыстары 42 айына дейін созылады. Биыл 700-ден астам батыс қазақстандық жас, жасыл ел мен еңбек жасақтарының құрамында бел жазбай еңбектенуде. Жаз маусымында 1100-ден астам жасты жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда жасыл елдіктер шаһарды көгалдандыру және абаттандыру саласында қызмет жасап жатыр. Ал еңбек жастары қос мемлекеттік университетте жұмыстануда. Студенттердің жазғы жұмысы жайлы толығырақ арна тілшісі тарқатып берсін. Арман Алдыбаев құрылыс жасағында маусым айынан бері жұмыстанып келеді. Ол бүгінгі таңда Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университетінің 3-ші курсына көшкен. Еңбекке араласқан Арман келешекте құрылыс саласының маманы болмақ. Ол жазғы демалыста табақта алған білімін тәжірибеге қолданып, жаяу жүргіншілер жолағына келіп тас төсеуіштерді жасауда. Жұмыс июнь айынан бастап жұмыс жатыр. Июнь айында бірінші бір шатқа шығарды осылай.
қанша күніне 2000 шығарамыз, бір айға 20-25 мың шығарамыз бір шетке. Содан кейін уже шығарып болғаннан кейін біздер ар жағында паравриктер шығарамыз. Параврик шығарғаннан кейін уже көрген барса ар жақта жол салып сол көрсетіп өсетеміз. Енді осы жұмыс істейтін өзімнің мамандығыма керек нәрсе. Бұдан өзге мемлекеттік университеттің құрылыс жасағында қызмет жасайтын студенттер оқу ордасындағы жаяу жүргіншілер жолағын салса, енді бірі жатақхананың жөндеу жұмыстарында еңбектеніп жатыр. Машина жасау факультетінің деканы биыл 100 студент құрылыс жұмыс жасақтарында еңбектенетіндіктерін айтады. Құрылыс жасағында толықтай техника қауіпсіздігі сақталған. Соның ішінде өзінің басшылары, яғни оқу шебері бар. Қазіргі кезде бұл жасап жатырған мына шілде айындағы екінші поток қызмет атқарып жатыр. Бұдан кейін тамыз айында да біздің жұмысты жалғастыратын боламыз. Биыл Батыс Қазақстан облысында жазғы демалыс уақытында Жасыл ел мен еңбек құрылыс жасақтарында 1100-ден астам жас қызмет жасамақ. Жасыл елдің сабында еңбектенетін жандар шаһардың көгалдандыруы мен абаттандыруында тәжірибе жинақтап жатыр. Қазіргі уақытта 700-ден астам жұмыстанып жатыр. Бірінші, екінші лектер өтті. Қазір осы үшінші лек бойынша жұмыстанып жатыр жастарымыз. Енді жасыл еңбек жасақтарының негізгі мақсаттары олар әрбір қаламыздың гүлшоқтарын абаттандыру, көгалдандыруға байланысты жұмыстанады. Сондай ақ оралдық сарбаздар халықаралық әуежайдың құрылыс жұмыстарына да көмектесіп, маңызды нысанда жұмыстануда. Ажар Хамитова, Нұрлан Қунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіде tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр жаңалықта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.